Тахлойының асылғасына саналатын Кодекс Куманиукс кітабының бір ғана түп нұсқасы бүгінгі күнге жетті. Ол құнды жәдігер Венецияның Сан-Марко алаңындағы аса ірі Марчиана ұлттық кітапханасында сақтаулы. 13-ші ғасырда жазылған көне сөздікті кез келген адамның көруіне мүмкіндік жоқ. Десек те, бабалар ізімен ғылыми экспедициясының жетекшісі Сапар Ысқақұлы бар күш-жігерін салу арқылы бабалардан қалған бағалы дүниемен танысуға жол ашты. Соның нәтижесінде қазақстандық ғалымдар өткен күндердің қатпарларынан хабар беретін кітаптың әр бетін парақтай отырып, Дешті Қыпшақ пен Венеция арасындағы қарым-қатынасқа және қыпшақтардың мәдениетіне қатысты жаңа ақпараттарға қанықты. Кодекс Куманикус кітабы 1630 жылдан бері қарай Сан-Марко алаңындағы Дош сарайының кітапханасында сақтаулы. Ал оған дейін қайда болғаны жөнінде нақты ақпарат жоқ. Дегенмен әртүрлі болжам жасалады. Мәселен, бұл кітап қайта өрлеу дәуірінің атақты ақыны Франческо Петрарканың кітапханасына тиесілі болған деген дерек бар. Ол 1362 жылы әулие Марк шіркеуіне көп қолжазбаны сыйға тартқанда, соның ішінде Кодекс Куманикуста болған деседі. Бірақ бұған көп ғалымдар келісе бермейді. Сондықтан оның 17-ші ғасырға дейінгі тарихын зерттеу қажет. Ал үш тілдегі сөздікті Ұлы Жібек жолымен жүріп сауда жасаған венециандық көпестердің қолданғанына дау жоқ. Кітаптың мұқабасында латын ғарпымен «Кодекс Куманикус» деп жазылған, ал авторға қатысты ақпарат мүлдем жоқ. Зерттеушілердің пікірінше, ол Қара теңіз маңында қағазға түсіп, Венецияда басылған. Сауда жүргізуге арналған сөздікте қыпшақ сөздерінің латын және парсы тілдеріндегі аудармалары берілген. Әлқиссасы «бір тәңірі» деп басталады. Сонымен қатар 2500-нан аса түркі сөзі кездеседі. Бұл белгілер кітаптың авторлары қыпшақтар болғанын айғақтаса керек. Біз Кодекс Куманикус кітабын оқи отырып, 13-ші ғасырларға сапар шегеміз. Бұл сөздік жай ғана қарым-қатынас жасаудың құралы емес. Бұл халықтардың өзара интеграциялануына себепкер болған құнды жәдігер, сонысымен құнды. Мұнда сөздердің аударылымдарынан бөлек құлшылық қылатын дұғалар, музыкалық туындылар мен ноталар және түрлі жұмбақтар жазылған. Тағы бір қызығы, кітапта тотығұс бейнеленген. Неге тотығұс? Оның да өзіндік сыры болуы мүмкін. Кодекс Куманикус кітабы қазақ фольклорының бай қоры саналады. Мәселен, қыпшақ сөздігінде ақ күйменің аузы жоқ деген жұмбақ бар. Жауабы жұмыртқа. Бұның қазіргі кездегі өзгерген түрі айдалада ақ отау аузы мұрны жоғы тұр. Міне, осындай ұқсастықтары бар 60-тан аса жұмбақ Кодекс Куманикус кітабында жазылды. Сондай ақ бұл жәдігерде қазақтың музыкалық өнерінің алғашқы қадамдары көрініс тапқан. Біздің бабаларымыз 13-ші ғасырдың өзінде нотаны меңгеріп әндер шығарыпты. Қыпшақтардың әнұраны Қазақстан бастамасымен қайта өңделіп әлем сахналарында әйгіленді. 2015 жылы көктүріктер ансамблі түбі бір түркіге ортақ көне әуенді көпшілікке таныстырған еді. Қыпшақтар кодексі бүгінгі күнге жазба күйінде жеткен ең көне жәдігер. Сондықтан оның сақталуына және ондағы құнды мәліметтерді зерттеп зерделеуге Қазақстан ғалымдары ерекше ықылас танытуы қажет. Кодекс Куманикус деген кітап шықты. Ол Кодекс Куманикус кәдімгі словарь сияқты. Мынау үш тілде жазылған қыпшақша, фарс тілінде и латын тілінде. Ондағы себебі сауда жасаған уақытында адамдарға түсінікті болсын. Қандай зат сатып алады, қандай бағаға сатып алады. И ол кезінде деші қыпшақ бір ақ тілде сөйлеп еді, қыпшақ тілінде.